Титаник неге соғысты? Мұздыққа білмеймін. Айсберг. Баланс сақтап, мына жақты алып тастамасам ше. Иә. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Как будто entertainmentте жаңа шоу Ойын Го. Өзімізде осындай кішкентай локация мынау жасап, мына жақта не деп тұр? Енді логотипті кішігірім ауыстырамыз, балдар қателесіп кеткен ғой. Бүгін бізде қонақта Шахи. Шахи, қош келдің. Бәріне Қалай, сәлем. творчество қалай болып жатыр? Жалпы кешіріңіздер. Не істеп отырсың я? Мәссаған, түсінбей қалдық қой. Логотип тұра берсін, балдар. Ал, құрметті достар, сіздермен бірге қарапайым қазақ NNN ең бірінші каналға тіркелеміз. Ойын Гоуды бастаймыз. Бах! Қалайсың, Медет? Жақсы. Қош келдіңдер. Шахи. Көрдік, иә. Қалайсыңдар? Сәлем. Енді бір ойын Го ғой енді. Иә, иә. Ойын Го десең де болады, ой десең де болады. Ең бастысы ренжімеу керек бұл ойында. Ешқандай ойынға, тек қана ойын ойнаймыз. TikTokқа, Инстаға арналған ойындар. Болды ғой. Бірақ ойынның бір шарты бар да, кішігірім. Бастамастан бұрын бір коктейль дайындаймыз. Екеуің дайындайсыңдар. Ұтылған адам сол коктейль соңында ішеді. Е-мое. Примерно осындай, Я уже түсіндің бе? Иә, иә, иә. Ал өздеріне кішігірім не жаңалық болып жатыр? Бізде жаңалық сыныптас сериалын үшінші сезон бастап, Бастап. ары қарай жалғастырып, одан ары қарай үлкен киноға деп сондай бір нәрселер жасап жатқанымыз бар. Бар енді. Сізде, Шахи? Күшті. Мен тоже творчество айналысып жатырмын. Кино жақында түсіріліп жатыр және жаңа ән бұйырса қуантамын. Өткен киноңызды көрдім, өте күшті шығыпты. Иә. Жаралы сезім 2. Енді кім көрді, комментарий жазып кетіңіздер енді кішігірім. Ал, құрметті достар, бірінші коктейль дайындауға көшейік. Көшейік. Көшейік, көшейік. Коктейльдің дайындау шартын түсіндіріп өтейін сіздерге. Неге 10 сұрақ қоямын, кім дұрыс жауап береді, сол құяды. Окей. Иә. Бірақ алда үш ойын болады да, ұтылған адам сол үш ойыннан сол коктейльді ішетін болады. Охо. Сол үшін енді өздеріңіздің кровожадныйлықтарыңызға байланысты ондайларыңыз бар болса, бар деп айтып отырыңыздар. Медетше балам, не айттым мен? Не айтып қалды деп. Ойын го деп айтып қалдың ғой, братан. Го болса, го, братан деп айтайын деген ғой. Әдемі оны. Го болса, го. Ең бірінші сұрақ, кеттік ал. Абайдың қанша қара сөзі бар? 45. Не құямын? Мысалы, мынау не деп Жоқ, ойлап? таңдап құясың өзің. Ішесің ғой ертең, сен ішіп қалуың да мүмкін. Өзім де ішіп Иә, қалдым. өзің де ішіп қал, сосын абайлап құясың. Колалау бір нәрседен бастайын. Бәрін құю не Жоқ, обязательно. кішкене. Бірінші. Жоқ, былай, Өзімді де ойлап құйып жатырмын. Каждыйымыз коланы құя берейік те, сонда кола ғана ішеміз. Е, ол нечестно. Арам ғой. Кеттік ал. Тоқтың өлшем бірлігі. Ампер. Вот. Болды. Біз бір командамыз ғой. Кәдімгі жақсы, кәдімгі ішетін сок дайындап отырсыңдар ғой сендер. Ой, ладно. Болды, көп құймайды екен мен. Вот мына екеуі құйылып кетті. Алғашқы Олимпиада ойындары қай елде өткен? Грецияда ма? Афина. Ойба, қаяқта? Грецияда шығар. Иә, сол Грекия. Сен кәдімгі дайындалып, мынау сценарий беріп қойған жоқсың ба? Мә, мынау танысы жүрді Иә. жаңа бар ғой, Сүт құяды сценарист, екен. мә. Кола мен сүт әдемі кетеді негізі. Жақсы кетеді. Коктейль болып отыр кәдімгі. Милкшейк болып отыр. Бір Келесі сұрақ. шайқап қояйын. Келесі сұрақ. Қазақстанда неше облыс бар? Қазір уже 20 болып кетті ма? Жоқ, 17. 17. 17. Дұрыс. Мынау Сен не полный екен? үйдің еркек болып дайындай берсең сен полный. Я мен как уважаю же, вот, и оған жол беріп отырмын. Томат неге қоспасқа деген сияқты ғой. Томатный сок. Титаник қандай мұздыққа соғысты? Титаник қандай мұздыққа? Титаник неге соғысты деп. Тас емес пе? Тас емес. Титаник неге соғысты? Мұздыққа білмеймін. Тас Ну. емес, иә. Көмек сұрасам болады Медетше. Антарктида. Менен көмек сұрашы. Көмек сұрайыншы. Айсберг. Мә, дұрыс, айсберг. Су көмектеспейді уже. Ладно, Иіс алып тұр. мен су құя беремін. Иіс алып тұр. Ё-моё. Кән. Ё-моё. Так, Томатный вишняның дәмі шығып тұр уже. Келесі сұрақ. Судың химиялық формуласы. H2O. Дұрыс. Шахи. Қалай ойлайсың, ол не? Мә, немене, сорпа ма? Сода сияқты ма? Ладно, чуть-чуть. Ішетін нәрсе бәрі ойнағандар. Да? Я кішкене қоссаң болады. Келесі сұрақ. Apple компаниясының негізін қалаушы Айтшы, сен білесің ғой. Apple'дың ба? Стив Джобс. Дұрыс. Джобс осы білімділігің бар ау сенің, иә, сондай? Қандай білімді екенсің, былай түріне қарасаң ондай. Мынау кәдімгі не ғой? Не ол? Аджика ғой, короче. Мынау Кішкене қос. Мынаның өзін ішсең, ежога болып қалсаң да ше. Келесі сұрақ, ең ұзын өзен. Ніл ма? Дұрыс. Ніл ма деп дұрыс жауап беріп жатқан ше. Чуть-чуть только. Много не. Мынау не екен, ей? Оны қоспақ қоясың ғой сол. Ой, Анау не ғой? несі? Терезе жуатын ғой анау. Серьезно ма? Е, іше қоса беріңдер, ішемін десеңдер. Ішеміз ғой, көрейік Болды, та. давай, Бәрін. давай, көріңдер. Болды, Ужас, көп болды, болды, болды. нормально. Кеттік. Қазір өзі ұтылып қалса. Келесі сұрақ. Европада қолданатын валюта. Евро? Евро, Жо, дұрыс. евро ма? Европада евро қолданбайды. Я думала, вопросы с подвохом деп. Жоқ, мен ойлап оңай отырмын ғой. сіздерге әдейі сіздердің мындай ВПП-ларыңызды тексердім да. Қымыз ба бір Ашып кеткен нәрсе сияқты. Қымызбен шұбатты Всё, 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 араластырып. болды. Мә, көп құясың, иә, сен вообще? Араластыр енді, Медетжан. О, май, анау. Осымен сұрақтар аяқталды. Қалай? Мен не шығарын білмей қалдым мынаның ішінен. Қалай, жақсы ма? Е-мое. Ой, сан. Ішуге дайынсыздар ма енді? Жылап отырып ішетін болып тұр мынаны. Әзірге біздің алдағы уақытта үш ойын бар. Иә, иә. Үш ойыннан жеңімпаз очко бойынша сол ішпейді. Ұтылған адам ішеді. Иә. Го ма енді? Бағана енді айтсам болады. Го болса, го, братан. Го онда. Шахи. Ойын го болса, онда го. Го. Кет. Бастаймыз онда. Ең бірінші ойын басыңа келсін, басыңа тисін деп аталады. Былай істейміз. Екеуміз екі жақ тұрамыз. Әр салынған бір очко. 10 доп бар, кезек-кезек лақтырамыз. Мен санап отырамын. Болды. Кеттік. Шахи. Кім жеңеді сонда? Кім көп салады, сол жеңеді. Всё, всё, всё. Давай, сәл ары тұр. Мына жерде тұр. Ал ойынымызды бастаймыз. Кеттік. Маған тиіп қалмайды. Қорқып тұрмын мен. Ё-моё. Тур сөйтіп қимылдамай тұрсаңыз екен. Ешкімді ашып Тиген кетті. жоқ па? Келесі. Вообще. 1 метрден саламын қарсы. Қояйық мына спортты. Негізі салу керек екенін білесіз ғой, иә? Ауыр ауыр кетті. Келесі. Давай. Міне, сен- Мен ұстап тұрамын, давай, вот так. Жоқ, келесі. Келесі, давай. Блин. Ё-моё, вообще расчет жоқ. Салғысы келіп Жоқ, отыр. цель бұл кісіде салу емес екенін түсіндім мен. Сен ішесің, ә? Ой, Салмасаң ой, ішетінін ой, білесің Всё, ғой. всё, всё. Давай, Салам кеттік. газ. Серьезно, ой, давай, кеттік. Так. Давай. О! Бір очко. Салды ма? Иә, бір очко. Е, өтірік алла тұрсыңдар. Жоқ, серьезно айттым. Бір очко болса көз алдымнан көрінеді ғой былай. Өтті ғой. Давай, артық түсіп көресің деп өзі. Е, Бір очко. алдап жатсыңдар ғой. Ой, Бірде бір. міне, міне, Бірде міне бір. бір очко. Ал, давай. Бірде бір. Бә, мен анық қарап тұрмын, жеп қалып жатқан сияқтымын жатыр. Ой, сен ана жаққа басыңды кет, бүйтіп деген бүйтіп жоқ, не істедің Ей, мен ғой. де қарап тұрмын. Тұрсай былай мен сияқты. Өзім ғой. Давай. Жоқ, келмеді. Кеттік. Мә, Шахи, ұстап давай тұрайын сал, ба? мен сен ішке қалып тұрған жоқпын. О, Түсті, сен көзің қағып. Көзі екі жаққа Екіде бір. отырып тұр. Түскен. О, Давай. Жоқ, гүлге тигізу керек емес пе? Екіде бір. Қозғалтпаңызшы Болды, ұстап басыңызды. тұрайын дейді. Ә, қазір. Ой, болмай қалды. Үш топ, төрт топ, үш топтан қалды. Келмеді. Давай, Шахи, бірде, екіде бір счет. Покинул чат болады. Кім кім екі, менде Сен ма? екі, иә. Мә, анау өзі білмейді, сендер алдап тұрсыңдар мен. Асықпа. Келмеді. Екі. Қозғалмаңыз. О, ана екеуміз аман ұтылдық сен. Ё-моё, ондай да бар ғой, иә? Үш екі. Хорош, үш екі. Маған салмайтын шығар енді. Сен қозғалмасаң. Ой, ладно, давай. Бана болды ғой, былай сала салу керек. Өзім сала алмай. Бірінші ойында жеңген достар. Бауырым, нормально болып қалды, сәл сәл. Құтты болсын. Шахи. Точно, точно салынды ма екен? Салынды ма негізі? Бағана көріп салынды негізі. Салынды, қарасаңдаршы. Бәлеқор екенсің сен. Екінші ойынға өтеміз. Келесі ойын бетсіз дейді енді. Әртүрлі атауға болады, өзің қалай атауыңа болады. Атаулар опасный екен, ә? Қазір сен төртеуін жабыстырасың, Шахи соның төртеуін табу керек. Әр тапқанға бір очко. Қай жаққа жабыстырамын? Бетіңе ыңғайлы жерлерге. Ё-моё, бетімде ыңғайлы жер деген бар ма? Давай. Бірінші, Танауына, Медетжан, мен сен бері қарап отыр, Шахи. Сіз ары қарап отыра Шахи маған қарап отыр. Медетжан дайын, Шахи сен дайынсың ба? Біреуін ғана ұстайсың, бәрін тартпа. Біреуін ұстайсың, маған көрсетесің. Иә, иә, тартасың. қазір енді барлығының ішінен біреуін таңдап Иә. алайын. Так, тартса бір очко ма, тапса? Тапса бір очко, иә. Асықпа, біреуін шығарып ал, бөлек бүйтіп. Асықпа. Бір, екі, үш. Маған өйтіп қатты тартпашы. Міне, біреуін тапты дұрыс, келесі. Ема, еще ана бірінші жабысқан, жабыстырғаныңды бірінші тауып болады ғой. Келесі таңда. Блин, өзім аяп кеттім ғой. Сен аямайды Медетжан, точно. О, мына жер жұқа болып Медетжан, қалды. пожалуйста. Медетжанның көзін қараса қорқып тұрған. Қайсысын таңдау екен деп. Бір, екі, үш. Түскен жоқ, болды, түскен жоқ. Жоқ, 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 осы жердікі өзінікі, өндірістікі. Келесі. Бір, екі, Ема. үш. Точно алсын. Иә, Бір, точно сол. екі, үш. Жоқ. Екеуі дұрыс тұрмады. Екеуі ауаға кетті. Последний. Біреуін тапты, екеуі ауаға кетті, енді последний. Бір, Ё-моё, ана бар сияқты. екі, үш. Ё-моё. Екі құлақ кетті. Джонни деп боқтап қойғансың, ә? Екі. Екі очко. Шахида. Ё-моё, екі құлағын тауып алды. Шахи екі ғана қыстырғыш тапты. Құлаққа жақындау екен, ол құлағын тап. Ё-моё, именно екі құлағым. Точка сол жерде ау деймін өзі. Ал Шахи тағамыз. Туй. А Медетше басқа өзіңде қалай болды сезім? Құлақтан тартқан екен. Ё-моё, құлақтан тарту дейтін жаман екен. Шын ал қыстырылып тұрған нәрсені бүйтіп сырып тартып алу дейтін ше. Ауыр Больно екен. Медетжан түсініп отырсың ба енді? Киімге болмайды дедіңдер ма? Ё, мынау бетімнің айналасында. Қалай оқырмандар киімге бола ма өздерің жазып Ей! Жоқ, болмайды. А, дайын ба? Дайын екен. Ұстап ал, қараны ұстап ал. Ей, мына шашқа бала бере ма не? Ал Медетжан таба ала ма көреміз? Кеттік ал, Ақырын Медетжан. тарт сен. Табасың ғой. Ақырын тарт. Любойын ба? Я, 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 бош тез, бетім ауырып кетті. Бетің кетті ғой. Бір, Мә, оңбаған. екі, үш. Ох, Тиген жоқ па? ё-моё, ты, стресс іші болып сыйлаған кеттім ғой, өптігім. Ептігі Келесі. Ой, Мен просто қарамай тұрайыншы просто. Бір, Осы жаңа құлағым ауырып қалғаны бар еді да Екі. кішкене. үш. Ей, мынау екеуінде де дым жоқ қой. оф, ё. Просто қыстырғыш қыстырып алған жоқсың ба сен? А, кет. Бір, екі, үш. О, шашы кетті. А, шаш кетті ма? Құлақ кетті. Құлақ кетті. Ауырттың. Құлаққа құлақ кетті. Нормально, нормально. Үйреніп кетесің. Жоқ, құлақ қой. Құлақ, Құлақ құлақ па? кетті, аха. Иә, шаш тұр. Ема, Давай кеттік. қандай күшті. Давай, бош. Деп вообще енді. Фу, не деді? Бір, Мә, бетін қатты жұлып тартсаңшы. үш. Қарғаймын. Ой, Тиді ма? Жоқ. Түскен жоқ. Бірақ. Ема. Екіде бір. Не деген везучий адам. Қалған тарта салайыншы енді просто. Бұл жолда Медетжан ұтылды енді. Қалай болды? Екі, біреуін ақ таптың, иә? Не сен аяған сияқтысың. Негізі. Иә, қыз бағана Ой, айтты. енді өстейді Жоқ, шынымен не, оқырмандар Негізі. айтыңыздар, Медетжан аяды негізі. Қызың бар деген Қызың жүрек- бар деген екен ше. Жай жай андай жоқтау жоқтау дегендер примерно сезіп отырмын да Ә, соны. сөйтіп, базар жоқ болсын. Давайте Медетжан үшін лайк басып қояйық. Қандай не мужской поступ. Мужской поступ. Иә, сондай орысша сөз бар сондай. Қалай ойлайсың, Шахи, дұрыс па или аямады ма? Аяған жоқ, өтірік ойнатып отыр бұл. Ей! Дәл осындай Медетжанның еркектік ісінен кейін үшінші ойынға өтейік. Келесі ойын. Үшінші ойын, қазіргі ойында Медетжан сен ұтылып тұрсың. 2-0. Е-мое. Шахи ұтып тұр, құтты болсын. Бірақ Медетжанның тең қылуға шансы бар. Мүмкіндігің бар. Иә. Былайша айтқан кезде. Қазір осылай бір түсті аламыз, сол түсті кезекпен алып отыратын болады. Сол Кім құлатып алады, сол жеңіледі. Өте опасный ойын. Еще үстімізді былғай аламыз. Кім бірінші бастайды? Давай. Шахи бастасын, Шахи қызын кетті. жол жеңіске Ей, бар. сен баста ғой. Сен бастайсың ғой. Жоқ, ұтқан адам бастамай ма? Білмеймін, ұтқан адам шешеді. Жа, мен бастасын Сен деп тұрсыз ба? Мен бастайын. Кеттік ал. Бірінші түс Медетжанға көк. Көк ең асты ма? Иә, иә. Бір стаканды Иә, алып бір бір шетке стаканда. қоямын. Тез, тез. Үстіне құлап төгілсе екен. Мә, негізі ойында жамандағандар ше өзіне басына айтып, сен кезек кетті ал. Құдай сақтасын, ё-моё, кешірім сұраймын. Құдай Ё-моё. өне. Мына ортасының стойкасы жоқ. Қызыл. Қызыл. Болды қой, мына жерге қоямыз. Келесі Медетжан. Жасыл. О! Блин, маған жасыл түсірші. Дәулет, мы же друзья. Ал. Жасыл. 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 Жасыл түсірші деп сөйтіп заказ беруге бола ма не? Қандай Жасыл қандай түс керек? Вселеннаяға заказ Қандай түс керек? Қызыл. Ух ты, сары. Ё-моё, мынау. Үй салғансыз ба? Ана Келесі ойыншық Шахи. ойнап жатсыз ғой, иә? Шахидің Блин, түсі қорқып тұрмын, қорқып тұрмын. О, сары. Мә, мына жағы опасно Мен мына болып тұр ше, жақтан сол алатын жақтардан алмасаң ше. Құлататын сияқты Шахи ше қазір. Ё-моё. Ту үстімді Келесі. бұза басам екен. Тағы бір сары шықса құлайын Келесі. деп тұр ғой. Көк. Көк. Көктің қай жағын бұзуға болады? Блин. Е, е, е. Охо. Кетті ал. Блин, пожалуйста, қорқып Қандай тұрмын түс? қатты. Е, мыналардың ортасы жоқ болып бара жатыр. Келесі. Қызыл. Ё-моё, сары шыққанда ше. Қирайтын едік қой. Е, рахат екен да. Кетті қызыл. Ағай, жасыл Мә, шығады все, уже деп тұршы. опасно кетті мынау. Ағай, бір жасыл болса. Ой, хорош. Блин, оған жасыл қанша. Так, Білмеймін ғой, мен маған заказ беріп жатқандар не, мен уақыттан білемін. Баланс сақтап, мына жақты алып тастамасам ше. Мә, дұрыс О, істедің да, негізі, иә. дұрыс істедің. Құлайды Молодец. қазір. Кетті, келесі. А, шешетін сияқты осы жолы ше. Мә, бісміллә, құдайым, пожалуйста. О, Ой. Ей, сізде баланс деген тема жоқ па? Кетті ал, келесі ойын. Ё-моё. Көк. Болады негізі, бүйтіп қозғайсың да алып кетуге болады. Блин, Мына үстімді бұрышын алып бұлғалама кетсем, мына жақ шынымен. ауыр болып тұр, иә. Мына жақты ұстап тұру керек. Арғы бұрышын алсам, мен мына бұрышын алсам, кеттіңдер ғой сендер, үйсіз қалайын. Ё-моё, ана бұрышын алсам, Мә, Аламаса саған кетті, Шахи келесі. алсам жоқ. Қоя тұр. Бекер ма деп қоямын. Ұстап Маған қалыңдар, айтып жатыр ғой, ана қатты стойкілерге, билетті реакциясы. сарының стойкілеріне сеніп тұрғаным. Базар жоқ, мә. Есебі бар екен. Қорқамын, Шахи, давай сен кезең. Топ, мына жақта тұрамын мен. Шашылып қалады дальше. Мә, пожалуйста, құдайым. Ей! Мә, жол болып Жоқ, кетті. мынаны тоже опасно. Жоқ, сол арғы бұрышын алмасаңыз ше. Кет, тездетейік, уақыт құртпайық. Ема, неге Келесі жасыл шығып түс. қалып жатыр? Ой! Ой. На моей Жасыл. стороне. Кет, тез ал. Бісміллә. Келесі түс. Ё-моё, бітті ғой, қирады ғой. Сары, Шахи. Айбай! Достарыңдаршы. Қазір айтайын Мен ба? ойлап тұрмын, Саған мынау көмектесейін ба? депші. Давай, мен ойлап тұрмын, самый мынау сияқты. Жоқ, бері қарай құлайды бәрі қазір. Соны ғана Мынаны? аласың, короче, А сол мен жағынан мынаны барып аламын. аккуратно. Жоқ, мынаны алсаң, уже мынау ұстамай, былай, мына жақта дым жоқ қой, мына жерде. А, да, да, да. Сонымен мынау бүйтіп қазір. Құлатасың, в общем, көрші. Давай, Шахи, бәріміз саған сенеміз. Осыны аласың, Медетжан точно ұтылады осыдан кейін. Жоқ, мен есептеп тұрмын. Әлі Қайсысын алып тұрсың? бесеуін алуға болады әлі. Құлайды. Болмайды. Ё-моё, сен. Бітті. Жоқ, анау ананы ұстап тұр, жарайды. Мынау мынаны ұстап тұр. Жоқ, құламайды. Соның құрметіне бір ішіп жібер енді. Охо! Сары. Ар жағынан алып көрсей. Жоқ, менде бір ақ вариант тұр, осы ғана, короче. Чисто сам. Қанша балл мынау? Енді балл, мен екі балл. қашайын деп тұрмын ғой, құлатып. Блин. Алды. Прикинь, мына осыған салдыру керек. Мә, шапалақ ұратындай бар, лайк басатындай. Ема, кәдімгі екі шетінде екеуі ұстап тұр. Я, как көк шықса, возможность бар. Болды ары қарай. Бә, сары шықса екен ше. Әкеші, мен ұстап тұрайыншы өзім. Өзің таңдайсың ба көзіңе қарамай? Жоқ, жоқ, жоқ. Өзің таңдайсың, қарамай, қара. Ой, блин, мен қорқамын. Бітті ғой. Тезірек аласыңдар ау. Сериал қылып саламыз да дейді оны. Кесіп-кесіп саласың. Не алмасақ сериал қылып саламыз деп тұр. А, Төрт ақ қызыл получается. ғой. Майя қызық қояйын деп тұр. Мынау болса, онда мынаны алсайын да мен лучше. Йо, сен дұрыс істемейін деп тұрсың ғой. Почему? Маған сен бүкіл жауап берсең, маған салып кетіп тұрсың. Жоқ, Қарасай, ананы мына жақта тартасың, иә? жоқ қой. Жоқ, сен ананы тартсаң, мына жақ ауады да, мына жақ дым жоқ қой мынаның астында. А, да, Ана да, жақ тартасың, мына жағың құлап кетеді қазір. Жоқ, сен А, мына әдейі жақ жақтан тартасың ғой. ба? Мына жағында да особо дым жоқ. А, натуре есебі жоқ қой, айтпақшы, қиын ғой қазір. Жоқ, қара, мен мынаны алған дұрыс Жоқ, болатын. сол жақ более ұтымдырақ, өйткені көктің астын бір нәрсе ұстап тұр ғой әйтеуір. Ей! Құлайын деп жатыр. Ей, соғып қоюға болмайды. Ойды қайта. Сол ұстағаныңды аласың ғой. Подождите. Ең бастысы сол еді ғой, соны алсаң. Давайте подержи, да? Олай әдейі мен болғанымды қалап тұрсам болған. Бекер, бекер. Молодец. Кел, өзің кел. Тоже артқа қарап алса мен сияқты. Мынаны алдым. Қызыл. Мә, сарыны алып қалмасам деп тұр едім ғой, бірақ, иә. Так, енді мен мынаны алсам не болыпты мысалы? Ешнәрсе болмайды. Йо! Ұтыласың или шағын іше сай сразу. Либо іше сал, либо төк. Жоқ, жоқ, мен Дым ұтамын ұнамады ғой бүгін. қазір. Мен ұтамын бүгін. Қайсысын аласың, болды, қамады. Мә, көк либо сары түссе екен. Ой, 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 ой. Әкел. А, нормально, мне кажется. Давай, Мынаны тез, тез. аласың и все. Тез, тез, давайте, давайте. Ауып кетсе екен. Екен жаман жол болып кетті. Жол. Білмеймін камерада қалай, но мына жерде напряженный ойын болып жатыр. Сары ғой. Сары болды, шанс жоқ, сәл енді. Бері тұрайық сәл. Ей! Мен біреуін алуым керек қой, общем, иә? Біреуін алып, құлатпай бет қисайып кетсем ше. Е, ондай болмайын деп тұр ғой. Ар жақ құлатшы, құлатасың болса. Ё-моё. Кеттік. Құлата ма, құлатпай ма? Құлатпайды сияқты. Ой, қойып қойдың ба? Не істедің? Ұстап тұр қолымен. Мен түсінбей Жібере сал, родной, болды ғой уже. Ой, болды. Ұтылдың. Е-мое. Мәссаған. Мә, мен ана ортасында бекер көмектестім ше. Кімге? Шахиға ма? Иә. Өзі көмектескен. Ой, да ладно, ничего ты. Енді бұнда счетпен ұтылмады ау ешкім әлі. Просто Шахи ана нені ішпей ақ қойсын дедім негізі. Мәссаған, өзің дайындаған нәрсені. Өзің дайындаған нәрсені. Кажется, Өзім мужской жеп поступта, ну. Құрметті достар, Ойын Го жобасында бүгін жеңіске жеткен Шахризада С. Және басында келіскендей кім осы коктейль ішеді деді. Әрине, сіз өзіңіз құйып беріңіз енді жеңімпаз ретінде. Қанша құясыз өзіңіздің 100 грамм, 200 грамм? Мә, жаңа көмектескендерім бар ғой. Ей, ей, ей. Ё-моё. Енді бір ауыз тілек айтшы оқырмандарға. Не дейміз енді? Құламасын үйлерің. Сабақтарың жақсы оқыңдар. Жақсы қыздар көп болсын деп. Иә. Извиняюсь. Болды, ішем. Іш кет. Ауырмаңыздар. Давай Комментарий, я, комментарий я, жазып я кетіңіздер. давай попробую сам поддержку ретінде. Мәссаған. Давай. Иә, не деген? Жомарттық. Батыл қыз. Мындай мың бір вкустардың. Дәмі бір дәмі. Ну, не прям жеркенішті. Короче, жаңа аджиканы айттым ғой. Сол ғана ғой. Давай, мұрнын жауып, ұрып жүрсің. Еще қымыз бар еді ғой, иә? Ал, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Медетжан. До конца ішу обязательно ма? Жоқ, до конца емес. Нормально ғой, қатты жаман емес. Нормально сияқты. Сіз ішіп жүрсіз ба мынандай? Давай. О, Ё-моё. менің түрім бұзылып кетті мына, мына ішкеннен әрі. Ұнап қалған болса. Ал, құрметті достар, осылай Медетжан ұтылды. Болды, әдемі болды. Ары қарай ішпесең де болады. Ладно. Сөйтейінші. Иә, ойбай. Сіздермен бірге болған қонақта әрине Медетжан, как будто entertainment және Шахризада С. Бір ауыз тілек оқырмандарға камера қарап. Бүгінгі ойын сіздерге ұнады деген үміттеміз. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Иә, иә. Баршаңызға рахмет. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Келесі жолы қонақта кімдерді шақырайық? Комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Қарапайым Қазақ NNN және бұл Ойын Го! Ойын Го! Келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Лайк басыңдар, комментарий жазыңыздар. Вау. Да, мына жер.